Тәуелсіздік күні облыс орталығында суда жүзу спорт түрінен және су добы ойындарынан жасөспірімдер арасында сайыс өтті. Сайысқа 400-ге жуық жас спортшы қатысты. Басты мақсат облыстағы су спорт түрлерін дамыту және қатысушылар арасындағы салауатты өмір салтын нығайту дейді ұйымдастырушылар. Шарада қала әкімінің орынбасары Нұржан Ермұханов жыл ішінде суда жүзу спорты мен су добы ойындарына көзге түсіп, оза шапқан үздік спортшыларды марапаттап, жарысқа қатысушыларға сәттілік тіледі. Мемлекет тарапынан барлық бұқаралық спорттың дамуына, үлкен жетістіктегі спорттың дамуына, соның ішінде су добы спорттың түрінің дамуына ерекше көңіл бөлінеді. Сол себептен де осындай бүгінгі олимпиадалық стандартқа сай біздің бассейнімізде өнер көрсететін жасөспірім балаларымыз ертеңгі күні олимпиадалық ойындарға қатысып жүлделі жетістікке жетуіне тілектеспін. Проводится первенство города. Бүгін міне қала біріншілігі өткізілуде, 400-ге жоқ спортшы қатысып жатыр. Осындай жарыстар бізде үнемі өткізіліп тұрады. Облыстық жарыстар жас спортшыларды республикалық және азиялық жарыстарға, сондай Қазақстан чемпионатына дайындау үшін өткізіледі. Спортшыларға сәттілік тілеймін, бәрі де мықты дайындалып келген. Шара соңында суда жүзу сайысында белсенділік танытқан екі қатысушыға спорт шебері куәлігін табысталды. Ал дода жеңімпаздары арнайы диплом медальдармен марапатталды.